Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың Түркияға алғашқы мемлекеттік сапарының бүгін екінші күні. Қандай келісімдерге қол қойылды, оны Түркиядағы меншікті тілшіміз Айдос Әшімұлынан білейік. Айдос, қандай құжаттар бекіді? Қайырлы күн, Қонысбек. Екі жақты кездесу аясында ынтымақты тереңдетуге бағытталған бірнеше келісімге қол қойылды. Олардың қатарында саяси, әскери, экономикалық және ақпарат саласында бірлесе жұмыс істеуге бағытталған үкіметаралық келісімдер бар. Тараптар бүгінгідей геосаяси жағдай шиеленісіп тұрған тұста қазақ-түрік ынтымағын жаңа деңгейге көтеріп, байланысты нығайтудың мән-мазмұны айрықша екенін атап өтті. Осыған орай екі ел арасында кеңейтілген стратегиялық серіктестік туралы бірлескен мәлімдеме қабылданды. Түркия біздің тәуелсіздігімізді алғашқы болып мойындаған ел. Оны қазақ халқы ешқашан ұмытпайды. Қазақстан үшін Түркиядан ешқашан ешқандай зиян болған жоқ. Тек қана жақсылықты көрген біз. Әлі күнге дейін солай болып тұр. Қазақстан мен Түркия тамырлас, бауырлас, достас мемлекеттер. Kazakistan nasıl bizim ata yurdumuzsa, Kazak bawurlarımızdın turaqtılığı, tınıştığı men qaupsizdigi üçin biz qolımızdan kelgen närselerdi jasawğa dayın ekenimizdi tağı bir ret atap körsetemin. Siyasi, askeri, ekonomikalıq, mädeni jağınan jalpı barlıq salada osı uyumşıldığımızdı jalğastırıp, bolaşaqqa iyiq tiresip naqtı qadam basamız. Qanday jağdayda da bawurlas Kazakistan xalqının janında bolamız. Дәл осы сәттерде президент Қасым Жомарт Тоқаев Түркияның ірі бизнес өкілдерімен кездесіп жатыр. Одан кейін қазақ-түрік кәсіпкерлерінің қатысуымен бизнес форум өтеді. Осы кездесулердің қорытындысы бойынша бірнеше инвестициялық жобаға қол қойылады деп жоспарлануда. Қонысбек. Рахмет, Түркиядан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Айдос Әшімұлы.